Осы аптада Орталық Азия елдерінің ортақ мүддесі мен міндеттері бекітілген Түркістан декларациясы қабылданды. Өзбекстан, Қырғыз Республикасы, Түркменстан, Тәжікстан сынды 5 мемлекеттің сенаторлары Түркістан қаласында Орталық Азия мемлекеттерінің бірінші парламентаралық форумында бас қосты. Олар қазіргідей әлемдегі геосаяси ахуал ушығып тұрғанда, бұл құжаттың маңызы зор дейді. Сондай аймақта ынтымақты нығайтып, сыртқы және ішкі қатерлерге бірге қарсы тұру тетіктерін талқылады. Сенат төрағасы Мәулен Әшімбаев Қазақстан президенті Қасым-Жомарт Тоқаевтың үндеуін жеткізіп, көршілердің ғасырлар бойы қалыптасқан қарым-қатынасы соңғы кезде жаңа деңгейге көтерілгенін айтты. Бүгінгі форум тарихы мен тамыры бір, діні мен мәдениеті ортақ Орталық Азия елдерінің ынтымақтастығын арттыру жолында айрықша маңызға ие. Шын мәнінде мұндай алаңдар біздің халықтарымыздың бауырластығы мен достығын одан әрі нығайтуға үлкен үлес қосады. Форумға қатысушылар мәдени-гуманитарлық ынтымақтастықты кеңейтуге де назар аударды. Жиында бабалар рухы мен Түркиядағы жер сілкінісі құрбандарының рухына құран оқылып, дұға бағышталды. Ал жаңа декларацияға әр елдің сенаторлары өз парламент атынан 14 бағыт бойынша ұсыныс білдірді. Олар су ресурстарын бірлесіп пайдалану, еркін сауда айналымы мен энергетикалық тұрақтылықты қамтамасыз ету, транспорттық инфрақұрылымды дамытуға арналған.